Ал аурудың беті қатты. Елде бір тәулікте 2000-ға жуық азаматтан коронавирус анықталды. Күн сайын індет жұқтырғандардың саны күрт көбеймесе кеммей тұр. Әсіресе Атырау облысында ауру қатты асқынған. COVID-19 расталған шенеуніктердің тізіміне Қостанай қаласының әкімі де қосылды. Ал Шығыс Қазақстан облысында бірнеше аудан мен қалада қатаң карантин режимі енгізілмек. Атырау облысында ауру қатты асқынып тұр. Бір күнде тіркелген 2000-ға жуық науқастың 658-і осы аймақтан. Бірнеше күннен бері мұнайлы өлке вирус жұқтырғандардың саны жағынан дес бермей келеді. Жергілікті атқамінерлердің жұмысына көңілі толмады ма екен? Бүгін премьер-министрдің орынбасары қосымша шара қабылдау туралы облыс әкіміне тапсырма берді. Ералы Тоғжан өткізген жедел штаб жиынында қосымша жедел жәрдем көліктерін, жасанды тыныс алу құрылғыларын алу секілді мәселе күн тақырыбына қойылды. Шығыс Қазақстандағы ахуалда көңіл көншітпейді. Облыста бүгінге дейін 2313 науқас осы дертке душар болған. Жартысы жазылғанымен 82-сі көз жұмды. Жағдайдың ушығып бара жатқанына байланысты Жарма, Бесқарағай аудандары мен Аягөз қаласында қатаң карантин енгізілетін болды. Аудан орталықтарындағы мейрамхана, асханалар, сауда үйлері, жабық базарлар, қоғамдық монша, сұлулық салондарының жұмысы уақытша тоқтайды. Аймақтағы кей аудандардың әкім қаралары да дертке шалдыққан дерек тіркелген. Жақын арада Ермак Сәлімов дертке шалдыққан болатын. Қазіргі таңда сауығып шықты. Сондай-ақ Ұлан және Алтай аудандарының әкімдері ауырып жатыр. Олардың барлығы қызмет барысында індет жұқтырып отыр. Соңғы көрсеткішке көз жүгірсек, коронавирусты жұқтырғандардың саны 53000-нан асып кетті. Ауру тізгінделмей тұрған Атырау облысынан кейінгі антирейтингте Алматы мен Нұр-Сұлтан қалалары тұр. Елде 2 апталық қатаң карантин енгізілгенмен әзір статистика көңіл көншітпейді. 35000-нан астам науқас ауруынан айыққанмен өкінішке қарай 264 адам бүгінге дейін бақилық болған. Асқарбек Қазанға, Бұлан Нұрахмет, Бекен Әлирақым, КТК.